Аймақ басшысы Нидерланды корольдігінің төтенше және өкілетті елшісі Дирк Ян Коппен кездесті. Тараптар алдағы сауда экономикалық серіктестік мәселесін талқылады. Анықталғандай, биылғы жылдың 2 айында қос мемлекеттің сауда айналымы 22 миллион долларды құраған. Бұл көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 8,18 есеге көп. Өсім мұнай өнімдерінің көлемін ұлғайту нәтижесінде болған. Облысымызға алғаш рет келген Дирк Ян Коп Қазақстанмен коммерциялық ынтымақтастық жылдан жылға нығайып жатқан алға тартты. Әсіресе, соңғы 10 жылда еліміздің басты инвесторына айналған Shell компаниясын ерекше атады. Дегенмен, қазір Нидерланды қазақстандық агробизнеске ден қойып, қаржы құюды көздеп отыр. Өздерін ақыштан кейінгі азық-түлік экспорттаушы мемлекет екенін айтқан ол, тәжірибе бөлісуге ниетті екендіктерін білдірді. Қазақстанда жылыжайларды көптеп салып, IT саласында жаңа идеялар бермекші. Голландия является лидером в использовании. Голландия спутниктерді қолдануда көшбасшы ел. Мәселен, еліміздегі әр фермерде арнайы қосымша бар. Ол арқылы жерді қашан суарып, тыңайтқышты қашан себу керектігін білет. Бұл жүйені кез келген салада қолдануға болады. Мұнайдың жаңа орнын табуда, қалалық басқаруда, тіпті экология саласында да. Мәселен, біз ауадағы зиянды қалдықтардың 60 түрін анықтай алатын деңгейге жеттік. Сондықтан спутникті әлі толыққанды пайдаланбай отырған Қазақстанға осы бір жаңашылықты айтқымыз келеді. Он может точно видеть, когда